Ақтөбеде 83 жастағы зейнеткер кісі қолынан қаза тапты. Полиция дерегіне сүйенсек, күдікті оны 2000 теңге үшін өлтірген. Іс материалдарына сәйкес, 12 тамызда жедел басқару орталығына марқұмның көршілері хабарласып, түнде 83 жастағы зейнеткердің қайтыс болғанын хабарлайды. Оқиға орнына барған жедел тергеу тобы 7 жастағы әйелдің тұншықтырылып, зорлықпен өлтірілгенін анықтады. Жүргізілген жедел іздестіру шаралары аясында полиция ауланы аралап, көршілермен сөйлескен. Тергеу барысында полиция іске күдікті 57 жастағы ақтөбелікті анықтады. Ол өзінің жасаған әрекетін толығымен мойындаған. 11 тамызда күдікті жалғыз тұратын зейнеткердің үйіне кіріп, оны тонауға тырысқан. Үйдегі шудан оянған қарияны күдікті ұрып соғып тұншықтырып өлтірген. Алайда зейнеткердің үйінен 1-2 мың теңгеден басқа құнды ештеңе таппады деп хабарлайды полицияның баспасөз қызметі. Қазіргі кезде ер адам Ақтөбе қаласының уақытша ұстау изоляторына қамалды. Адам өлтіру фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеу жұмыстары басталып кетті.